Түбіртекті талап етте жүлден ұтып ал. Акциясының женпазары су жаңа темір тұлпарға е болды. Елімізде шығарылған «Шевролет» көлігі Шығыс Қазақстан облысының тұрғыны Әлібек Мусинге бұйырды. Бүгін Астанада мемлекеттік кірістер комитетінде 1 сәуір мен 30 қараша аралығында өткен акция қорытындыланды. Басты жүлдегерлер ақшалай сыйлықтарға табыс етілді. Еліміздің әрбір аймағында өткен шараға 2000-нан астам адам қатысты. Талап бойынша олардың әрқайсысы 10 000 теңгені құрайтын түбіртекті табыс ету арқылы акцияға қатысу купондарына ие болған. Шара ұйымдастырушылары басты оң нәтиже көрсеткендігін айтып, акцияны келесі жылда өткізуді жоспарлап отыр. Бұл науқанның арқасында салық төлеуші органдарына 9 000-нан астам жеке кәсіпкер қосымша саны қосылды. Бұдан басқа 8 000-ға жуық кассы аппараттардың саны ұлғайды. Бұл барлығы осы науқанның қорытындысы болып саналады. Бұл болашақта біздің салық базамызды ұлғайтып, салық төлеушілер санын ұлғайтып, түсімдердің санына үлкен үлесін қосып отыр.